Сәлем, достар! Настука World, ой, Настука World арнасына қош келдіңіздер. Бүгінгі видео бізде биші қыздың екінші бөлімі болатын болады. Арнама тіркеліп, лайктарыңызды басып, подписканы басып, колокольчик басып кеттіңіздер. Және мен 400 подписчикке жеткізіп тастаңыздар. Ендеше, достар, біз сериалымызды бастайық. Қыздар, қыздар. Алло, апай, саламатсыз ба? Қалайсыз? Сәлеметсіздер ме, қыздар? Менің бір күшті жаңалығым бар. Қандай, апай? Айтыңызшы. Иә, айтыңызшы. Қыздар, бүгін бізге жаңадан қыз келейін деп жатыр. Не, серьезно? Ой, бір біз осы біз әнші береміз ғой, жүре берейік та. Жоқ, қыздар, енді екеулерің ғана емес, енді бір қызы келу керек қой. Кастингтен өтті ол қыз. Мә, кастингтен өтпеді деп айтуға болмай ма, не? Ой, жоқ, қыздар, болмайды. Тұрыңдар, жиналамыз. Тез тез жиналыңдар, жақсы болыңдар. Тез ана би ана, ой, би алаңына бара беріңдер. Жақсы, апай. Жиналдыңдар ма, қыздар? Иә, жиналдық. Апай, ол қыз жоқ па, неге келмей жатыр? А, ол кешігіп келетін сияқты. Той, бір мына қыз келмесе жақсы болатын еді. Иә, дұрыс айтасың. Бұл қыздар, ашуланбаймыз, тыныш. Жақсы, жақсы, оқушылар. Ал енді қазір келіп қалады уже 5 минуттан кейін. А, солай ма? Иә, солай. Мә, мен че-то бүгіннен, қазірден бастап кешігіп жатырмын ғой. Той, бір неге кешігіп келдім? Қазір енді апай ұрыспаса болады. Мына бірінші бос па екен? Жақсы, бос екен. Так, мына киіп алайын, киімімді ауыстырып. Так, все, енді бара берейін. Енді көңіл күйім күшті болсыншы. Енді мен биге бару арманым еді ғой. Так, о, балалар, міне жаңадан қыз келді. Саламатсыздар ма? Саламатсың ба? Қалайсың? Өзіңді таныстыра кетсең. Менің атым Айгүл. Мен осы би үйірмесі жаңадан болып келдім. Мә, түрін қарашы, сүзірейіп тұр ғой. Иә, дұрыс айтасың. Ей, қыздар, көп сөйлемеңіз. Ой, жақсы. Так, орныңа барып жайғаса ғой, жарай ма? Жақсы. А, сосын қыз, сосын Мариям және Гүлім, сендер ертеңнен бастап би үйірмесінің киімдерін киіп келіңдер. Апай, бізде жоқ ондай киім. Иә, бізде жоқ, біздің ата-анамыз әлі сатып алып берген жоқ. Келесі жолы киіп келесіңдер, онда шаруам жоқ. Жарайды. Жақсы, ал енді биімізді бастайық та, мына нелерімізді жағып алайық. Так. Ей, ұмытып қалғансыңдар ма, билесіңдерші. Мә, қыз, мә, Мариям, Гүлім, сендер не, ұмытып қалғансыңдар ма биді? Мә, апай, біз бар ғой. Ана, той, бір қалай қайсақ екен, біз алдыңғы демалыстарда біз биді қайталамағанбыз. Не, қайталамағанбыз? Иә, енді ұмытып кеткенбіз ғой. Тұр, қыздар, немене қайта осы жаңадан келген Айгүл күшті билейді екен сендерден қарағанда бар ғой, өте күшті билейді ше сендерден. Қайта мына қыз, жаңадан келген қыз үйреніп алған, міне, уже үйреніп алды, көрдіңдер ма? Той бір. Бол, көп сөйлесе осықтарың кетеді екенсің, бар болды. Би аяқталды, ертең кешікпей келіңдер. Жақсы апай, жақсы, жақсы апай. Той бір ше, ана қызды мақтап қоймады ғой. Соны айтпайсың ба? Үнемі осы қыз бәле болды ше, жаңадан келіп алып. Сол ғой. Еще бізді апайға жаман қылдырып көрсеткен ес. Жынды ма? Сол ғой сол. Қазір өшімізді алып алайықшы. Әй, дұрыс айтасың, өшімізді алып алайық, жақсылап тұрып. Сен күшті билейді екенсің, молодец, өркеннің өсін. Рахмет апай. Жақсы. Жақсы, бара ғой. Жарай ма, ертең кешікпей кел. Сағат нешеде басталады? Сағат 12 бірлерге қарай басталады ғой. Ай, жақсы, сау болыңыз. Сау бола ғой. Қыздар, не болған сендерге? Сөйтіп бір сен бізге жақындамашы. Соны айтамын, вообще жақындамашы. Не болды сендерге? Бір нәрсе болып қойды ма? Апай ұрысқанға ренжіп отырсыңдар ма? Той бір қарашы, ананы қарашы, күліп отыр ғой. Соны айтпайсың ба? Не болды? Айтсаңдаршы аттарыңды. Мен сендердің аттарыңды білмеймін. Ха, тыныспай ақ қояйықшы. Сол, сол ғой, сол. Бүкіл ашуымызды келтіріп жатырсың. Ойбай, жарайды. Онда мен кете берейін, иә? Иә, иә, кетші бар, а? Сен түрің не деген? Деген жаман, а? Баршы, не үшін келесің біздің үйірмеге? Өзім білетін шығармын. Мынаған соң келдім. Кетші, а? Сөйлемеші, аузыңды жауып отыршы. Мә, жарайды, кеттім онда мен. Мә, менің бірінші күнім жаман болып өтті, бірақ апайдың сөздері барлығы маған шабыт берді. Мә, ертеңі күні келсе маған тиісетін түрі бар ғой. Мә, менің ертеңгі күнім қалай өтеді? Той бір. Ал достар, осымен бізде биші қыздың екінші бөлімі аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Арнама тіркеліп, лайктарыңызды басып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Ендеше достар, сау болыңыздар. Келесі үшінші бөлімін күтіңіздер. Үшінші бөлімде не болады деп ойлайсыздар? Комментарийге тоже жазуды ұмытпаңыздар. Ендеше достар, сау болыңыздар.